Барлықтарыңызға қайырлы күн, сіздермен крипто базар. Бүгін бізде США мен Иранның арасында конфликт крипторынокқа қалай әсер етуі мүмкін, және де тек крипторынокқа емес, біздің өмірімізге қалай әсер етуі мүмкін, сол нәрселер жайлы айтатын боламыз. Одан бөлек міндетті түрде альткоиндарды қарасаңыз, каналға тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңырауын басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең бірінші бұл конфликт Израиль мен Иранның арасында басталды. Сосын США қосылды, кішкене басылғандай болды, бірақ 28 февраль күні США мен Иранның властьтарының барлығын ауыстыру керекпін деген аргументпен, себебі бұл властьтардан ядерный оружие жасап жатыр, сондай нәрселер жасап жатыр деген аргументпен Иранға соққы жасады деп айтуға болады. Бұл конфликт ары қарай созылатын болса, шынымен де бұл біздің өмірімізге, крипторынокқа барлығына қатты зиянын тиюі мүмкін. Неге? Ең бірінші нефть қатты өседі. Нефть дәл қазірдің өзінде өте жақсы өсім көрсетті деп айтуға болады. 28 февральдан бастап қарайтын болсақ, примерно 60%, 60% қазір 40% болып тұр. Пикында 60%-ға дейін барған, мүмкін кішкене түсуі мүмкін, бірақ ары қарай тағы да 150-140-қа дейін баруы мүмкін. Бұл деген біздің өмірімізге ең бірінші қатты зиянын тиюі мүмкін. Неге? Себебі нефттің өскені бұл шынымен де үлкен кризисті білдіреді. Себебі білесіздер, нефть өсетін болса, бізде бензин қымбаттайды, дизель қымбаттайды, одан кейін барлық азық-түлік, импорт, экспорт барлық қымбат болады. Яғни бізде былайша айтқан кезде өте қатты инфляция болуы мүмкін. Себебі бізде логистика, товар тасымалдау, алу, товар сату, товар алып келу, товар алу барлығы бензиннің бағасына байланысты. Яғни нефть қымбаттайтын болса, бензин қымбаттайтын болса, логистика қымбаттайды деген сияқты нәрселер. Бұл деген шынымен де өте үлкен кризиске алып келуі мүмкін. Ары қарай бұл соғыс жалғасатын болса. Сол себепті де көп инвесторлар, фондтар защитный активтерге қарай қашуы мүмкін. Қандай бізде защитный активтер бар? Ең бірінші бізде защитный актив ол алтын, одан кейін доллар әрине, сосын үшінші биткоин. Биткоин защитный актив па деген сұраққа мен шыны керек жауап бере алмаймын. Себебі биткоин ең бірінші капитализациясы өте аз, және де қатты волатильный. Яғни биткоин волатильності защитный активке кіргізуге болмайды деп санаймын. Себебі алтын мысалы 4-5%-ға дейін өсетін болса, биткоин 20-30%-ға дейін волатильность болады. Яғни 30%-ға құлап кете алса, 20%-ға дейін көтеріле алады деген сияқты нәрселер. Одан бөлек капитализациясы шынымен де аз. Үлкен фондтар биткоинға қатты акцент жасау өте қиын деп санаймын. Алтын соңғы кездері алтын да өте қатты волатильный, және де алтын мен ойымша переоцененный дәл қазір. Себебі білесіздер, 2 жылда тоқтаусыз өте қатты өсім көрсетті. Ары қарай өсуі мүмкін, әрине өсуі мүмкін. 5500-5800-ге дейін баруы мүмкін, но одан артық өседі деп санамаймын. Алтынның өзі как защитный актив дәл қазір рискованный. Ал үшінші долларда өте қатты риск деп санаймын дәл қазір. Себебі ең бірінші бұл США конфликтке байланысы бар болған себепті бұл США-ға да қатты зиян тиеді. Ал екінші бізде Армудский пролив арқылы мировой әлемдік нефттің 20% өтеді. Яғни сол Армудский проливті дәл қазір Иран жауып отыр. Жауып отырғанда менің естуіме қарағанда, Иран әрине бұл проливтен нефт өткізеді, бірақ тек қана юанмен ғана. Яғни Иранның өзі де тек юанмен ғана нефт сатады. Былайша айтқан кезде осыған дейін барлығы импорт, экспорт, нефт барлығы доллармен ғана сатылса, дәл қазірден бастап мүмкін көп емес, тек нефт осы пролив арқылы тек юанмен өтуі мүмкін. Бұл деген доллар үшін өте қатты зиян. Яғни доллардың өзі басқа валюталарға бағасы құнсыздануы мүмкін деген сөз. Бұл шынымен де доллар үшін, ақш үшін өте қауіпті нәрсе деп санаймын. Сол себепті ақштың интересінде бұл проливті тезірек ашып, бұл проливтен ары қарай доллар мен нефттің өткені. Оған дейін Украина мен Россияның арасында да конфликт басталған кезде осыған ұқсас әңгімелер болған. Яғни мұсылман мемлекеттердің көбісі біз енді нефтті юанмен сатамыз, немесе басқа валютамен сатамыз деген сияқты, бірақ оның барлығы өтті. Ары қарай нефтті доллармен сатып жүрген. Енді қазір шынымен де осы пролив арқылы нефт тек юанмен өтуі мүмкін. Бұл деген ең бірінші доллар үшін, одан кейін ақш үшін шынымен де рискованный нәрсе деп санаймын. Сол себепті дәл қазір защитный активтердің өзі беззащитный болып тұр деп айтуға болады. Шынымен өте рискованный. Үш активке де салу, яғни ақша салу. Биткоин кез келген уақытта қатты құлауы мүмкін. Алтын переоцененный деп айтуға болады. Ал доллардың өзінің рисктері бар. Жаңа айтқандай, менің ойымша доллар дәл қазір
ең қатты рискованный деп санауға болады. Доллар шынымен де басқа валюталарға өзінің құнын жоғалтуы мүмкін. Ал енді крипторынок жайлы. Крипторынок ең бірінші биткойннан бастап, биткойнда тез айтып кетуге болатын нәрселер бар. Бізде 76 мың доллары биткойн үшін өте принципиальный уровень деп айтуға болады. Биткойн 76 мың доллардан шығып закреп болған кезде бізде биткойн үшін ары қарай 83 мың, 90 мың долларға дейін жол ашылатын еді. Одан бөлек инвесторлардың барлығы дәл қазір инвесторлар, криптоға қатысты бар адамдар дәл қазір біз медвежкадамыз деп ойлап жатыр. Ал биткойн 76-тан шығып үстіне закреп болған кезде рынокта кішкене болса да позитив пайда болатын еді деп санаймын. Неге? Себебі бұл жаңа айтқандай өте принципиальный уровень 76-та өтетін болса, ары қарай шынымен де бычка жалғасып кетуі мүмкін. Дәл қазір өкінішке орай биткойн соңғы 2 аптада өте жақсы өсім көрсеткен болатын. 15%-ға дейін өскен, 76 долларға барып тіреліп. Бұл жерде негізі очевидный шорт позиция ашуға болатын. Бірақ мен өте көп шорт болған себептен мүмкін осы жолы хотя 78-ге дейін барады деп ойлағам, теңмен болса да, бірақ өкінішке орай ровно 76-ға тиіп қайтты. Енді биткойн қайттан 66 мың долларды барып тестировать етуі мүмкін. 66 мың долларға қайтып баратын болса, шығу қайттан өте қиын болады. Сол себепті де дәл қазір биткойн өкінішке орай медвежий рынокта деп айтуға болады. Мүмкін осы жерде кішкене уровеньдер көп. Мүмкін осы жерден қайтып 76 мың доллар тестировать етіп көреді. Бірақ дәл қазір крипторынок шынымен де өте қиын жағдайда, дәл қазір әлемнің өзі қиын жағдайда болып тұрған себепті де крипторынокқа көп адамдарда интерес жоқ деп айтуға болады. Менің ойымша биткойн бір күн болмаса бір күні 76 доллардан жоғары шығады деп санаймын. Ал енді эфир жайлы айтуға болады. Эфирде соңғы 2 аптада жақсы өсім көрсетті. 23%-ға дейін өскен екен. Өкінішке орай эфирде де тоже бізде жолдар болған. Дневкімен қарайтын болсақ, эфирде ең бірінші бізде зона, осы жерде бұл былай тартатын болсақ, тоже примерно осы жерлер. Көргендеріңіздей, бұл жерде 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет, 5 рет, 6 рет тест болған. Яғни біз эфирде бұл жерде шынымен де өте мықты уровень бар. Өкінішке орай эфирде бұл уровень тесе алмады. Енді бізде бұл уровень өткен кезде 2600, одан кейін 3400-ге дейін баруға мүмкіндік болған. Өкінішке орай бізде крипторынок өскенімен өздерінің принципиальный уровеньдерін ешқандай монеталар өте алмады. Ең бірінші бұл жерде зеро айтуға болады. Зерода бізде баяғыдан келе жатқан өте мықты уровень бар, ол 2-4 доллар. Мына жерде алып тастай салуға болады, принципе жоқ, алмай қойық. Қараңыздар. Неделкімен қараңыздар. Зеро бұл 2-4-ті тесе алмай келе жатқанына өте ұзақ уақыт болды. Қараңыздар, 1 тест, 2 тест, 3 тест, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 тест болған. Осы күнге дейін 2-4 долларды зеро 12 рет тестировать еткен. Өкінішке орай бұл жолы да бұл уровень өте алмады. Яғни мен 2 рет қателеспесем осы 2-4-тен шорт аштым. 3-ші ретте тағы да ашуға болатын еді деп ойлаймын. Бірақ дәл қазір 2-26-тан қайырылып, қайтып барып тестировать етіп, мүмкін кеңмен болса да жоғары өту мүмкін. Себебі шынымен де зероны өте трейдерлердің барлығы былай шыққанда жаттап алды деп айтуға болады. 2-4-тен 2-нің бірі зероны шарт етеді. Сол себепті де осы жолы мен шорт ашпадым. Зерода лонг болған зеродан менде, бірақ шорт болған жоқ. Зеро жақын аралада бұл уровеньді бағындыру керек деп санаймын, жоғарыға қарай. Одан кейін біз бұл жерден өтетін болсақ, 3-8, 4 долларға дейін қиындықсыз баруға болады деп санаймын. 3-8 емес, 3-3 бірінші уровень. Одан бөлек бізде Berachain'де де тоже жақсы интерес пайда болған. Көргендеріңізде 1,5 долларға дейін барған. Бірақ өкінішке орай именно осы соңғы 2 аптада барлық крипторынок өскенде Berachain қатты өспеді деп айтуға болады. Сосын объемдарды Berachain'де қатты өспеді. Berachain'де что-то көргендеріңізде 9-10 февральдарда өте мықты объемдар пайда болған. Яғни шынымен де инвесторлар деп айтуға болады. Berachain'ді сатып алған болатын осы жерлерде. Бірақ дәл қазір Berachain'ге қатты интерес жоқ секілді. EigenLayer бізде жақсы өсім көрсетті. EigenLayer'де де тоже өте үлкен
негизинде бул уровеньдердин баардыгы шыны керек. Альткоиндерде бизде дәл азыр мыкты уровеньдер бул Zero'да гана. Себеби билесиздер, бул жерде Zero'дан башка альткоиндердин баардыгы былайча айткан кезде баардык уровеньдерди төмөнгө карай тестелеп койсо болот. Альткоиндердага негизинде уровеньдер катты мыкты эмес. Әрине биткоин менен эфирден башка альткоиндердин баардыгында былайча айткан кезде чечилмейтин уровень бар деп айтуу өтө кыйын. Себеби кез келген уровеньде астыга немесе жогоруга эч кандай кыйындыксыз бир свеча менен альткоиндер тесип кете алат. Сол себептен да башка альткоиндерга уровень менен кароо кажети жок деп санайм. Әрине бул